Ал Павлодарда адам өліммен аяқталған жол көлік оқиғасы бойынша тергеу жалғасуда. Қаланың қақ ортасындағы КамАЗ бен жеңіл көлікті жапырып тастаған тізгінші қамауға алынып, қазір уақытша ұстау абақтысында отыр. Ал Toyota автокөлігімен кедергі келтірген апаттың негізгі себепкері оқиға орнынан ізін суытып үлгерді. Алдын ала болжам бойынша КамАЗ жүргізушісі алдынан атып шыққан көліктен қашпақ болып, қарсы бағытқа бұрылған. Осының салдарынан Мерседестің иесі мерт болды. Осы дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды, бірақ апаттың нақ себепкері әлі ұсталған жоқ. Бүгін жүк көлігін тізгіндеген жігіттің әкесі біздің редакцияға келіп, апат куәгерлерін хабарласуын өтінді. Оның айтуынша, қамаудағы ұлы Виталийдің жүк көлігін жүргізуде 20 жылдық тәжірибесі бар. Сондай-ақ Николай Матерм ғаламторда пайда болған маскамазист жайлы ақпаратты жоққа шығарды. Мұны кейін медициналық сараптамада дәлелдеген. Мы сегодня были у родственников погибшего. Біз бүгін қара жамылған отбасыға барып, көңіл айттық. Баркіне автотұрақтан оқыс шыққан автокөлік жүргізушісінен, перзентхана алдындағы апатты көрген куәгерлерден ақпараттық көмек жасауларын өтінеміз.